Ал елорда әкімдігі индустрияландыру картасы аясында шетелдік инвесторлар мен ортақ жобаларды жүзеге асыруды жоспарлап отыр. Бүгін инвестиция және даму министрі Әсет Исекешев пен Астана қаласының әкімі Әділбек Жақсыбеков кездесіп осындай мүмкіндіктерді қарастырды. Ол үшін шетелден қаржы тарту керек екені айтылды. Үдемелі индустриалды инновациялық дамудың алғашқы 5 жылдығында Астана қаласында 157,8 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. Осылайша аталған мемлекеттік бағдарламалардың аясында 2010 жылы елордалық кәсіпорындар небәрі 200 миллион теңгенің тауарын шығарса, 2013 жылы бұл көрсеткіш 54,7 миллиард теңгеге дейін өскен. Ал былтыр индустрияландыру картасы шеңберінде іске қосылған жобаларда 90 миллиард теңгенің өнімі өндіріліпті.